1 маусым балаларды қорғау күніне орай Кентау қалалық төтенше жағдайлар бөлімі мен номер 12 өрт сөндіру бөлімі қызметкерлері ашық есік күнін өткізді. Мереке егерлерін өз жұмыс орындарына шақырған олар техникалармен және жұмыс барысымен таныстырды. Жаз мезгілі басталысымен суға шомылу маусымы қарқын алады. Осы орайда балаларға суға шомылудағы қауіпсіздік шаралары мен өрт қауіпсіздік ережелерін барынша түсіндіріп, үнпарақтар үлестірді. Одан бөлек өрт сөндірушілердің қиын жұмысын практика барысында көрсетіп, кішкентай балаларға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ол үшін арнайы қойылым ұйымдастырылып, өртпен маманның қалай жұмыс жасайтынын айқын көрсете келе, бұндай жағдайдың алдын алу керектігін айтып өтті. Ашық есік күні барысында балалар өз қиялдарында қауіпсіздік тақырыбында сурет салды. Күн соңында кішкентай бүлдіршіндерге тәттілер үлестірілді. Бүгінгі мынау Кентау қаласы төтенше жағдайлар бөлімі және 12-ші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамымен осындай 1 маусым балалардың қорғау күніне орай осындай іс-шара қарқынды түрінде өтіп атыр. Жалпы бұл іс-шараның өту себебі балаларды қауіпсіздікке шақыру және өрт қауіпсіздігін сақтау талаптарын үйрету болып табылады. Жалпы мынау іс-шараның себебі осы жас балаларды өрт қауіпсіздігінен осы жазғы маусымда орын алатын төтенше жағдайлардың алдын алу болып табылады. Жалпы мынау өрттің шығу себебінің бір себебі осы жас балаларды үйде жалғыз қалдыру салдарынан кеп шығып атады. Жалпы мынау өрттің шығу себептері одан қалай құтқару, адамдарды қалай құтқару, өрт сөндіру бөлімін қалай шақыру ережелер таныстырылды. Жаңдай мультипликационный бейне роликтер көрсетілді балаларға, сонымен қатар арнайы дайындалған жарнамалар таратып, назарларына жеткізілді. Сонымен қатар мынау өрт сөндіру бөлімінің тыныс-тіршілігі мен жеке құрамының іс-қимылы, өртті қалай сөндіру тәсілдері, балаларды өрттен қалай құтқару тәсілдері жанды практикалық жүзінде көрсетілді. Мұндай шаралар алдағы уақытта өз жалғасын табады. Тұрғын үйлерді аралау барысында мынау өзімізге арнайы жоспарға бекітіліп белгіленген жоспарға сәйкес осындай шомылу орындарына барып, жас балаларды, ересектерді шомылу маусымында қауіпсіздік талаптарын үйрету және дала өрттерін алдын алу шаралары бойынша түсіндірме жұмыстар алдағы уақытта жүргізілетін болады.